Қолыңнан өзі түлеп ұшсасам қап, құрғатпай қанжығанды күнді қандап, дүниенің бір қызығы қыран бүркіт, алыстан ат терлетіп, тапсақтандап. Қансонарда бүркітші аңға шығады, қыстай баттап, қырдың қызыл түлкісімен ойнатады. Ал жазда неге шырмайды? Күн жылы уақытта құстың бабын қалай келтіреді? Астана іргесінде тұратын құсбегілерден сұрап білуге келдік. Ой, Серігаға қалдарыңыз қалай? Аллаға шүкір, өздерің қалайсың? Құстарыңыз қалай? Аллаға шүкір, аманысың, өздерің қалдар қалай? Жақсы. Түлекті енді халыққа көрсету үшін келдік. Құстың түлегі дегеніміз не? Құстың түлегі дегеніміз енді жазда бізде енді қыста ұшырамыз, жазда қыста тоңбау үшін жүн ауыстырады, өзіңіз білесіз. Түлкінің тебісіне шыдау үшін жүндерін қалдырады, сол түлек дейміз, сол түлек деген құсты. Құстарды көрсетейік? Жүр, көрсетейік құстарды бәрін. Ақболат мұны алдыр бұл Ақболат. Түлек деген мұрау мұны? Ақболақтың тастығаның бейілгін елдері мұрау мұны? Қауырсындары. Қауырсындары мұны. Қылыш қанат дейді мұны? Қылыш қанаты ұзын. Мұрау мұны кішігірім қылыш қанаттар. Қолға үйретілген қыранды қолбала дейді. Олар жылдағы дәстүр бойынша қар еріген уақыттан бастап, күздің қоңыр салқыны түскенше түлейді. Бұл уақытта аңшылар құстың қорегін көбейтіп, күйін көтереді. Ал қыс мезгілі жақындағанда қайырып, баптауға кіріседі. Міне, Ақбұлақты алып шықтық міне. Ақбұлақ қазір түлегін көрдің бе? Қазір жал қыстағы көрген кезде өзің білесің ғой, жылтырап әдемі болып отырады бір кезде. Қазір міне ала-құла жүрді. Кейбір жеріне шыққан, кейбір жеріне шықпаған міне. Құйрықтар міне енді шығып келе жатыр міне. Түлегі міне. Көрдіңіз бе? Осындай Ақбұлақ. Атадан қалған асыл өнерді дәріптеген құсбегілер отбасында Қазақстандағы ең кәрі құс бар Ақбұлақтың жасы қазір 30-да, олар әкеден қалған көзіміз деп сақтап келеді. Менде қазір енді Ақбұлақтан кейін басқа үш құсым бар, барлығы 4 құсым бар: Ақбұлақ, Алғыр, Қарашолақ және Шұқыр дейтін 4 құсым бар. Олардың бәрі түлекте, орындарын көрсеттім. Және де үш қаршығам бар. Үш қаршығасында отырмын. Алла берсе сол көшпенділерге қатысамыз деп. Екі қыз қатысады, Алла берсе Астана атынан Алғыр мен және де Шұқыр екеуі қатысу керек. Қиядағы қыранның тілін біліп, дала дәстүрін толық меңгерген адам ғана қолына құс қондырып, бүркіт баптаса керек. Серікбек Күнтуғанұлы Астанада өтетін дүниежүзілік көшпенділер ойындарына дайындықты бастады.